Тақтыр демін қалғанша адал болуға, өзімнің егемен мемлекет конституциясы мен заңдары қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Жүніс Ұрымхан Қарағанды облысының тумасы, ол нөмірі 66-да 98 әскери бөліміне бір ай бұрын келген. Жас сарбаз саптық алаңда отан алдындағы борышын атқаруға ант берді. Өзінің замандастарына әскерден қашпауға, борышын адал атқаруға шақырды. Қазіргі таңда әскери бөлімде 33 күнмін. Бәрі жақсы. Әскерге келетін балаларға айтарым, еш нәрседен қорқпау керек. Әскер ол кинодағындай емес. Ол осыға келгеннен кейін барлығы басқаша ерекше көрінеді. Ең жақсысы ұжыммен жасауды үйренесін, және де өмірге деген көзқарасын өзгереді. Көп деген заттың қадырын түсіне бастайсын. Ол ең біріншіден үйдегі ата-ананың қадырын түсіне бастайсын. Сол үшін негізінде әр азамат әскерге келу, ол отан алдындағы борышын екенін ұмытпағанын қалаймын. Бұл ант қабылдау рәсімі бұрынғыдан өзгеше өтті. Әлемде белең алған індеттің салдарынан жас сарбаздар шарасы 2 жыл жабық өткен. Биыл ата-аналарының қатысуына рұқсат беріліпті. Олар бауыр еті баласының ер жетіп әскери азамат болғанына қуанады. Сол бүгін присягасын көрейік деп баламызбен жүздесіп түрін көріп кетек деп келдік. Балам барам деді, келді, мен қуаныштым. Кішкене алдында толқулар болды, бірақ қазір жақсы, баламды көріп көңілім орнына түсіп жақсы болып тұр. Әлі сөйлескен жоқпын, бірақ суббота воскресенье звонда видео звонок бәрі болып тұрады, сонымен сөйлесіп тұрамыз. Жанында командирі отырады. Жақсы жерге түскен сияқты балам. Су жаңалы Тау облысынан келіп жатырмыз. Кенже баламыздың присягасына келіп отырмыз. Әжбенов Мұхамбетжанның ата анасымыз. 66-98 әскери бөлімшесінің қызметшілеріне, бүгінгі ант қабылдап жатқан балаларыма сәттілік тілеймін. Балаларымыз антына адал, сертіне берік болып, отанымызды, Қазақстанымызды аман есен қорғап, ортамызға аман есен оралса екен деп тілейміз. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының нөмірі 66-да 98 әскери бөлімінде 200-ге жуық сарбаз ант қабылдады. Салтанатты рәсім барысында сарбаздар түрлі әскери дағдылар көрсетті. Ал әскери полиция бөлімшесінің қызметкерлері құқық бұзушылықтың алдын алу жолдары бойынша түсіндірмелік жұмыс жүргізген. Құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында жеке-жеке әңгімелер өткізіліп, олардың семья жағдайы, жанұя жағдайын және осында әскерге келген кездегі қалыптасу барысына жете мән беріп, барынша қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алу бойынша жұмыстар жасадық. Қазіргі таңда барлық жас сарбаздар аман есен оқу орнын аяқтады. Енді әскери бөліністерге тарқалады. Ары қарап оларды бейіндеу жұмыстарын өткіземіз. Мына қазіргі қалыптасқан жағдайға байланысты біз барынша әскерде сарбаздарға қатысты күш қолдану болмаса басқа да әрекеттер болдырмау іс-шараларын жүргізіп жатырмыз. Ант қабылдап нағыз сарбаз атанған жас жауынгерлер алдағы уақытта ел тыныштығын күзетеді. Сапта ғана емес, көшеде тұрып қоғамдық тәртіпті қадағалайды. Тосыннан туатын апаттардың салдарын жойып, құтқару жұмыстарын жүргізу бойынша түрлі міндеттерді орындайтын болады. Нұрлан Паизов, Айбек Бекбау, Мирас Ашенов, Нар Ньюс.